армысыздар достар, армысыздар жайдарман сүйер қауым. Сіздер жыл бойы жайдарманшы жастардың сахнадағы сайыстарын тамашалап келдіңіздер. Ал бүгін солардың ізбасары мектеп топтарының арасындағы ойынның тамаша куәгері болмақшысыздар. Жалпы әдебиет маусымында мұндай сайыстардың болғаны біз үшін үлкен мәртебе. Ендеше бар жанарды жаулаған жайдарман ашық. Республикалық жайдарлы жас ұлан сайысы осыдан 2 жыл бұрын бастауын алған болатын. Мектеп жасындағы жайдарманшылар арасындағы облыстық сайыстарының жеңімпаздары бүгін финалдық сайыста өнер көрсетеді. Осы сайыста төрелік ететін Қазақ алқасымен таныс болыңыздар. Қазақстан КВН одағының бас редакторы Елжанов Рүстем. Танымал театр және кино актері Ахметов Әділ. Астана қаласы жастар саясатының беделді өкілі, Күлтегін командасының капитаны Төлеутаев Әділет. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі мектепке дейінгі және орта білім ақпараттық технологиялар департаменті директорының орынбасары Алмас Аршабаев. Және Қазақ алқасының төрағасы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі жастар ісі департаменті басшысының орынбасары Еркін Үйсінбаев. Қымбат достар, бүгінгі сайысымызды 2013 жылғы чемпиондар қаласы атанған Батыс Қазақстан облысы Орал қаласы нөмірі 30-шы жалпы орта мектеп Мәншүк сарбаздары командасы бастайды. Қайырлы кеш Астана! Жайдарлы жасылан ойындары тақырып кел балалар оқылық әдебиетте алатын орны бөлек оралдықтар қайта сахнада. Біз бүгін жеңіске жететінімізге сенімдіміз. Өйткені біздің командада барлық өнерлі. Мысал біздің командағы Мәди ән айтады. Мәди бір ән айтырсен. Мәди. Мәди. Кешірешдер ұмытып кете берем. Мәди. Ау. Айта кететін жағдай біздің командағы Мәдидің құлағы плюс 4 жақыннан естімейді. Бүгінгі ойынға біздің командада Қанатқали келе алмай қалды. Құрметті көрермендер, Қанатқали деген кім деп ойлап отқан шығарсыздар. Ал Құдайберген, көріп кел. Ендеше бізге бүгінгі ойынның соңы немен аяқталатынын көрсетші. Қарсылас командаларды қорқытып болсақ, біз бастаймыз. Мәди, қарсылас командаларды қорқытып болсақ, біз бастаймыз. Жайдарманды жалғыз адам ойнаса, қалай болады екен? Қайырлы кеш Астана! Сіздердің алдарында Жексенов Азамат Жайдарман тобы, мен бастаймын. Сонымен көреміз балықшылардың отбасы. Әке-әке, мен бүгін бес алдым. Жарайсыз балам, қандай бес алдым? Мынандай. Тоғызыншы сыныптағы істеген ісіне өкініп жүрген 10-шы сынып оқушысы. Сыныпта болған қызықты жағдай. Саламатсыздар ма оқушылар? Саламатсыз апай. Отыра беріңдер. Бүгін диктант жазамыз. Диктанттың тақырыбы Экспо 2017. Апай, неге тақырып Экспо 2017? Білмеймін, енді ауданнан келген тақырып, жазыңдар. Экспо дегеніміз... Апай, дегенімізді ДЗ деп қысқарып жазуға ола ма? Болады, болады. Ақтығында З деген әрпі болса болды. Экспо 1890 жылы Пекин қаласында өткізілді. Апай, 1890 деген санмен жазу ола ма? Зеңмен жаз, зеңмен. Және де? Апай, мен қалып қойдым. Қай жерде? 1890 дейтін жерде. Көрініп тұр, көрініп тұр, костюмінен көрініп тұр сен. Мен
сізбен бірге болған мәншүк сарбаздары? Түрлі түсті болмасақ та Оралданбыз. Түрлі түсті демекші, былтырғы жылғы жоғары лига ойындарының чемпиондары назар аудардың жерлестері мәншүк сарбаздар болатын. Жалпы бұл елді мекенінде чемпиондар шыққан, әрине жоғары лига болмаса да премьер лига сайыстарының чемпиондары. Ол әрине оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданы нөмірі бірінші мектептің өзіміз ғой өзіміз командасы туралы. Сахнада өзіміз ғой өзіміз. Өзіңмен Арыстың бойында таныстың. Иә, Арыстың бойында танысқан жастардан туылған балалар, біз келдік. Кешікпе келем деп ем. Иә, мүмкін кешіккенде болар, бірақ ол кезде жол жоқ, жағдай жоқ, көлік қатынасы деген тіпті мүлдем болмаған. Ал қазір басқа, қазір бізге жаңадан әкім келіп барлығын туралады. Бірақ қайдан, бәрібір Арыстың жағасында қазір танысатын ешкім қалмағанды, ешкім қалмаған шығар. Қазір екінің бірінің қолында телефон. Телефон арқылы оңтүстікте барлық мәселені шешуге болады. Алло, бәке? Жайдарман. Жайдарлы жасұлан. Фестиваль. Оң көзіңізбен қарап қойсаңшы деп адырық та бұлай. Нұржан, кіммен сөйлесіп жатсың? Әкем ғой, қақта жүрген біліп жүрсін деп адырық та енді. Құрметті достар, біз Астана қаласына келгенде бізбен бірге 2-3 сыныпта бізбен бірге оқыған сыныптастарымызды көріп жатырмыз. Барлығы дерлік осы қалады екен ғой. Олай болса, жерлестер, Арыстық әзілдерді қарсы ал. Ауылдағы жалғыз асаба ағамыз әдебиет пәні сабағынан берсе қалай болады екен? Сәлем берді халқым менің, алдымен амандасу салтым менің, 60-ға келген ағайын амандасып алайын, 70-ге жетіп, 80-ден секіріп, 90-ға тоқтамай, 100-ге жеткен ағайын, қалайсыздар? Ағай, неге біз осы Сәкен Сейфуллиннің, Мұқағалидің әдемі әндерін неге айтпаймыз? Сөйлей бермей отыр да жаттауын жатташ, ертең тойға тапсырыстар көп, ертең барлығың менімен бірге тойға шығасыңдар. Мырза қылып тұр, сабағай. Домбыраның жақсы ағашынан, жігіттің жақсысынан асады. Американдық жігіт Астанада. I'm sorry. Окей, енді қайталанбас не? Жазғы демалыста барлығымызда лагерге барған шығармыз. Сол лагерде кешкі жақын оқушылардың әңгімесі. Кәбірмен кәмірмейді. Балалар, мен сендерге қорқынышты әңгіме айтып берейін ба? Әйне, тағы да жігітіңіз келді мені. Иә? Апай, қорқынышты әңгіметті қойшы, өзіміз ақтырып түс жатасыз. Жақындар, қазір келеміз. Сонымен достар, біздің ауылда болып жатқан жаңалықтар. Сауданың не екенін түсінбейтін бір әжеміз шөл далада құрт сатып жүрген. Кеше Арыс қаласында әдебиет пәнінің мұғаліміне кенеттен кассүй банктен қоңырау шалынып, нәтижесінде 8 бала жазықсыздан жазықсыз екі алып кетті. Осымен ауыл жаңалықтарымыз аяқталды. Ауа райын көргілеріңіз келсе басқа каналға ауыстыра беріңіз. Температураны айтатын жағдай жоқ. Жайдарманда әдебиет маусымы. Біз өлең жаза алмаймыз. Сол өлеңге ән жазғанды ұнатамыз. Себебі біз Шәмші Қалдаяқовтың, Ержан Серікбаевтың отаны оңтүстіктенбіз. Құрметті достар, сіздермен бірге болған оңтүстік Қазақстан облысы Арыс қаласы өзіміз ғой өзіміз Жайдарман тобы. Мүмкін жолығармыз. Мәншүк сарбаздары командасы Орал қаласы нөмірі 30-шы орта мектеп ұжымына өз алғыстарын айтады. Және де өзіміз ғой өзіміз командасы оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданы нөмірі 1-ші мектеп ұжымына алғыстарын айтады. Келесі команданың аты затына сай ма, оны өздеріңіз ойын барысында көрерсіздер. Алматы
облысы Алакөл ауданы Көлбай ауылдық орта мектебі кемпір шалдың балалары. Қалалықтар. Қалалықтар емес, мүмкін астаналықтар шығар. Бізге бәрібір. Біз ауылда ауылдықтар, қалалықтар болып қана бөлінеміз. Біз Алматы облысы, Алакөл ауданы, Көлбай ауылы, Көлбай орта мектебінің кемпір шалдың балалар жайдарман тобымыз. Бізді кейбір топтар менсінбейді екен. Оларға айтарымыз керісінше, бізде қорыққаны жөн. Себебі біздің топта Иван ойнайды. Кім ол Иван? Сепбай Иван деген. Я, бізде қорқу керек. Себебі біздің топта Еламан ойнайды. Е, қой, керек емес еді. Немен айтты? Еламан деген кім? Мынау. Наларын түрлер қартып кеткен, налар мектепте оқи ма деген сұрақ туындап отқан шығар. Біз ауылда кемпір шалдың қолында тұрғандықтан мектепке жай бардық. Мынау мысалы, мені 9 жасында барды мектепке. Қазір жасы 18-де, 9-шы сынып оқушысы. Мынау 11 жасында барды мектепке. Қазір жасы 22-де, 10-шы сынып оқушысы. Жасы 16-да, кеше ғана әліппемен қоштасты. Енді өзіме келер болсам, жасым 30-да, алдымызда ауыты кел атыр деген дейіп. Енді кемпір шалдың сенімін ақтап, 125 балалу арманым. Мынау енді мен мектептен беткеш тар жігіттерді алып келдім. Мынау енді мектепте беткешті. Мынау бірінші класқа барғанына қарамастан мектеп ұстайды. Анау енді ораза ұстайды. Оразан біткеніне екі ай болды емес па? Қарыз ол. Екі күн ба, үш күн ба? Бір ай. Ораза ұстамапсың ғой, немене қарыз болушың оразаға? Ниет болған. Ниетің қабыл болсын. Не үшін? Келесі жылға. Мынау енді біздің репертуарымызда екі әзіл, бір би бар. Көрсетеміз де кетеміз ауылға. Сонымен неден бастаймыз? Әзілден бастайық. Сен сол әзілді хабарлай аласың ба? Хабарлай алмайым. Хабарла онда. Астана мектептерін қайдан, ал біздің ауылдың мектептерінде осындай жағдайлар жиі болып тұрады. Вале! Тұз! Кәрі! Тұз! Дамы! Тұз! Мен алдым! Мен алып кеттім! Ай, бәрі осын, сабақты қашан бастаймыз? Қаз бір күн бастаймыз. Вале! Тұз! Мынау енді мектеп директорының берген жалғыз әзілі болатын. Енді сіздер қалада тұрғандықтан бос уақыттарыңызда спорттық іс-шаралар, басқа да ұйымдарға қатысатын шығарсыздар. Біздің бос уақытымыз кемпір шалдың балалары болғандықтан телехикая көрумен өтеді. Сонымен біздің сүйікті телехикая? Келін, 172-ші бөлім. Жагдиша! Жагдиша! Мен өзім білем. Достар, индиски кино, Жагдиша, Жагдиша, шыда, Ай, Байрон немене ары-бері жүгіріп үшін, бар жедел жәрдем шақыр. Жагдиша, тұр, Жагдиша. Байрон не істеп атсың? Пұшақтап атырмын ғой. Ойбай, айтып пұшақтасаңшы. Ича, құры бұл, келін, келін, ича. Салдыр гүлдір, салдыр гүлдір, бұл бақ, салдыр гүлдір, салдыр гүлдір, бұл бақ, бұл бақ, бұл бақ. Апасия, кешір, бұл келін телехикаясы. Кешіріңіз, қаләмі әжі. 172-ші бөлімнің соңы. Ен
мына біздің репертуарымыздың соңғы бөлігі би. Бұл биді енді ауылымыздың жалғыз хореографы, тойлардың гүлі Шоқалай Мұқалайұлы берді. Жолға кеткен кемпір шалдың зейнетақысын ақтасақ болған. Яғни сенімін. Зен қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Кемпір шалдың балалары командасы Алматы облыстық жастар саясаты мәселелерінің басқармасына алғыстарын айтады. Келесі топтың да аты өздерінше бір әдемі. Атырау қаласы тема командасы. Армысың Астана? Тақырып кел балалар оқылық. 1864 жылы қазақ даласына алғаш мектеп ашқан Ыбырай Алтынсарин атамыз еді. Сонымен көреміз кел балалар оқылық өлеңі біздің нұсқамызда. Балалар оқылық, кішкентай балада бар қылық. 20-ға 20 қосқанда 40, 80-нен 40 алғанда 40, ал 35-ке 5 қосқанда 40, мәссаған не деген 40, ал 34-ден шалғанда 31, мәссаған келіспей қалды. Мынау ақылық, Астанада қысы градус, минус 40, жер 40-40, осының бәрі бір үлкен бұлық. Ендеше, Атыраудың әзілін қарсы ал, Астана! Өмірде бәрі мәңгі емес. Сонымен көреміз, қартайып кеткен человек паук, яғни өрмекші адам. Ай, балам! Ау, ата! Айналай, мына аняққа жабыстыра ғой бар. Жәрек! Көшеде болған жағдай! Өлешіш бауырым. Ай, жедел жәрдем құрсы, мына жедел жәрдем шақырымдар, айналайындар, ау, айналайын. Егер ағасы мен інісінің арасы 8 жас болса, қалай болады екен? Анашым, мына не істейін, бірдеңе қылу керек қой. Журналистер жанұясы. Армысыздар, отбасы әлеумет, сіздермен әдеттегідей аман жолдың баласы қуандық. Иә, бүгінгі талқыланатын біздің тақырыбымыз баламыздың сабақтан екі алып қалуы. Иә, баламыз сабақтан неге екі алып қалды, оған не себепті болды деген өсектермен анасымен тікелей репортажда сұхбаттасатын боламыз. Анасы? Рахмет, әкесі, қазір ғана ата-аналар жиналысынан шықтым. Баламыздың сабақтан екі алып қалуына себеп болған мектептегі қиын-қиын оқулықтар мен мектептегі мұғалімдер деп хабарлайды мектеп әкімшілігі. Екі алып келе жатқан баламыз келе жатыр, ол туралы не айтады екен? Жоқ, ештеңе айтқысы. Ал достары ше? Аға, түсінбей қойшы. Көріп тұрғанда да ештеңе айтқысы келмейді. Айгерім Асылбек, Жұбабаева Айгерім, арнайы ата-аналар жиналысынан. Әкесі? Рахмет, рахмет, анасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осындай, және де өзге өсектерді күтетін болсаңыздар, кешкі шайымызды асыға күтіңіздер. Келесі ауа райы болжамы. Қызым? Рахмет әке, синоптиктердің болжауы бойынша бүгін кешкі үйімізде қатты дауыл болып, содан соң анамыздың қабағына қар жауады, және де аралас жаңбыр жауады. Әке? Рахмет! Я құрмет көрермендер, мектептен екі алып қалған жағдайда үйге барғаннан
үміттеміз. Тема «Жайдарман тобы» болашаққа нық қадам бер. Тема командасы Атырау облыстық жастар саясаты мәселелерінің басқармасына алғыстарын айтады. Бүгінгі сайыс ұйымдастырушы республикалық жайдарлы жас ұлан сайысын ұйымдастырушылар Қазақстан КВН одағы және Қазақстан жастарының конгресі. Сахнада Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Алғабас орта мектебі 8-сері 1-пері тобы. Келісіңіздер достар, сіздермен бірге 2000 жылдық тарихы бар Тараз қаласының 2000 жылғы оқушылары. Жамбыл облысы десе, барлығы бұзық қала деп ойлайды. Мүмкін ағаларымыз бұзық болған шығар. Қазір бізде барлығы өзгерген. Шығарылды. Я-я, біз де ғалымдарға кіріп кеттік. Оқушыларды ғалымдар жемей тұрып, біз ойнымызды бастайық! Сонымен достар, тамашылаймыз. Егер де сыныпта ер балалар көп, қыздар аз болса, 7 мамырда осындай жағдайлар болып тұрады. Құттықтаймын! Қайран 8-ші Наурыз! Болды, ренжеме, апай ғой не деген? Апай, бүгін сабақ өтпей-ақ қойсақ бола ма? Сонда мен не істеймін? Айфонмен оны тұрмыз. Қандай айфон? 8-ші Наурыздағы. Қазақстан барысын жеңіп алған өзіміздің жерлесіміз Бейбіт Ысыбаев өзінің ауылында мал бағып шыныққан екен. Көреміз. Не болады, мамалдар салу керек па? Иә, салу керек сол. Осы сүйер керемес тек қана қойлар түсіре сол сүйерді. Қасқыр. Ей, Бейбіт қасқыр қаштыр жүрі. Ей, сен бара бер. Сенші. Мен яқта қасқырлармен тілегім бар. Сонымен достар, тамашылаймыз дене шынықтыру сабағында біздің жеп көретін жаттығуларымыздың бірі. Жарайды. Бір минут келе тұр. Оқушылар сабақ аяқталды, шығамыз. Сіздермен бірге болған Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Өрнек ауылы 8-сері 1-пері жайдарман тобы. Қыстық киім, суық қымбат болса, Тараз қаласына келіңіздер. Біз 90-да жемпірмен жүреміз. Сегістері бір пері командасы Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Алғабас орта мектебінің әкімшілігіне алғыстарын айтады. Қазақстан КВН одағы атынан Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігіне алғысымызды айтамыз. Бүгінгі сайысымыз осы министрліктің қолдауымен өтіп жатыр. Жалғастырайық. Енді сонау еліміздің солтүстік өңірінен Петропавл қаласы нөмірі 2-ші орта мектебінің құрамасы Петропавл. Барбар.
болады. Ақыл, намыс, адалдық адамзаттың тұмары. Байқасаңыз, Қызылжарда таза қазақша сөйлей алатын адамдар бар. Бізге әлі өсу керек. Сондықтан әзірге бар мен базар. Балалы үй базар де. Мен айтайыншы, мен айтайыншы, мен айтайыншы. Біз бастаймыз. Бала тілі бал, сондықтан мен аюдан қорқамын. Жайдарманда әдебиет маусым болса, ал бізде әлі ана тілі. Қызылжардағы ана тілі сабағы. Қанеки балалар, кім таппақты жаттып келді? Мен. Каз балам, каз балам, қатын бұсарнас балам, күгменді шешейін тұсаңды. Тұқта, сен айта алмайсың, мен айтамын. Каз балам, каз, қадам басы мәз болам, күрмеуінді шешейін тұсаңды келген. Молодцы, теперь мне это все переведите, оценки поставлю. Әзірге бары осы. Осыдан өсіп алайықшы, көрсетеміз. Жаса жайдар маным, жаса жайдар маным, көлемге күл көсілап, мәңгі жайнасын. Негізі Петропавлдан командалар бар. Биыл Премьер Лигада қатысқан командалар да болды. Бірақ осы топ бір ерекше топ болды. Команда Петропавл қаласы нөмірі 2-ші орта мектебінің ата-аналар комитетіне алғыстарын айтады. Жалғастырайық. Енді алаң иелері, яғни астаналық топқа кезек береміз. Ортада Ғафу Қайырбеков атындағы нөмір 2-ші мектеп гимназия, Астана қаласы Ғафу шәкірттері. Жүректегі жыр, жайдарманның жастары, астаналық жігіттер бұл ғафулықтар бастады. Жасұланның ойыны жылы оймен сақталар, ғафулықтар ойынан жүректе бір ой қалар. Жасұлан! Ол біздер ойнайтын, жасы менен кәріте бұл қызығып көретін. Жайдарман! Астар әзірге бай, ғафулықтар бастаған сүк шапалақтап отырсай. Қайырлы күн достар, алғашқы көретін әзілдеріңіз отбасында да осындай келеңсіз оқиғалар болып тұрады. Алло? Алло? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Акөлік тола ма? Ондай тұрмайды үйде. Апай, акөлікке өріңізсі? Ондай тұрмайды мен бұл үйде. Ой, апай, қызықсыз ғой сіз. Алло, Ақылбекті бола ма? Акөлік, балам, сені шақырып жатыр. Мектепте болған оқиға, бір қызығы сыныпта мұғалімнің баласы оқиды екен. Сәлеметсіздер балалар. Мұхитов, бүгінгі сабаққа дайынсың ба? Иә, апай, дайынмын. Жарайсың. Төлегенов, бүгінгі сабаққа дайынсың ба? Жоқ, апай. Отыр, екі. Амангелді, бүгінгі сабаққа дайынсың ба? Жоқ. Неге дайын емессің? Кеше үйге қонақтар келді ғой. Қонақтар келген жоқ, өзіңіз болып неге оқымайсың сабағыңда? Балапан телеарнасындағы баршамызға белгілі Даша мультфильмін біздің командадағы Дәулет үйінде теледидардан тамашалау. Қана теледидарда не болып жатыр екен, қан қосып жіберейік. Даша! Вперед, Даша! Сәлем, достар, мен
есім Даша, ал бұл менің досым Боти. Боти. Достар, бүгін біз мен сөмкемдізіге аттанамыз. Сіздер маған көмектесесіздер ме? Жоқ, Даша, биыл ОБТ тапсырам. Дайындалу керек. Алақай маған көмектеседі. Жәрет, қандай бұйым тайың бар? Айта ғой. Достар, ендіше сөмкемдізуге аттанайық. Достар, мен сөмкем қайда? Даша, оң аяғың астында. Нома! Даша, оң аяғың астында? Оң аяғың қайда? Ей, Даша, алсай, сөмкемді! Алақай сөмкемді таптың! Ойын соңында, достар, шыныңыз айтсақ, біз қазіргі кішкентай жасөспірім балаларды аяймыз. Себебі олар шетелдің қайдағы жоқ құбыжықтары бар, шынайы өмірде мүлдем болмаған кейіпкерлері бар мультфильмдарды көреді. Ал дәл осындай мультфильмдардан біздердің кішкентай іні қарындастарымыз сақтап жүрген Балапан телеарнасына алғысымызды білдіреміз. Сіздермен бірге болған нөмір екінші мектеп гимназиясы ғафу шәкірттері, рахмет. Астана қаласы нөмірі екінші мектеп гимназиясының басшылығына алғыстарын айтады. Жалғастырайық. Енді Қостанайға сапар шегейік. Қостанай қаласы нөмірі 9-ші орта мектеп Бұзық аудан. Жайдар. Армысыздар, құрметтілер, отыра беріңіздер, отыра беріңіздер. Біз Қостанай қаласының КСК дейтін Бұзық ауданынан келіп тұрмыз. Енді тұра беріңіздер. Көріп тұрғандарыңызда біздің топ көп ұлтты, және екі қызды. Мысалы, Кирилл. Арман, Арман. Не, а что говорить? Білмей мені қазақша біне айтсай. Аспанға қараймын, жолдызды санаймын. Тоқташ, сен не айтқаныңыз? Айта берсінші, бұны сарылар түгел қаралар айтып жүр қазір. Аспанға қараймын, жолдызды санаймын. Я, дәл осылар. Тек анасын айтқан сөзін тыңдайтын Бұзық аудан, біз бастаймыз. Жоқ, сүндетке отырған бала. Енді нәгесі мен шешпеймін. Біздің ауданда жиі болып тұратын жағдай. Алып келдің ба? Алып келдік, сендер алып келдіңдер ма? Не алып келдің? Қайшы, сендерше? Қағаз. Біз жендік. Сәлем, сапай. Сәлем, адзым. Мен Арманның әкесімін. Бала, жалпы баламын оқуға қалай екен? Арман ба? Арман біздің жақсы оқушы. Біздің мектептегі ең үлгілі оқушы Арман. Ешкімнен ақша сұрамайды, тәртіпті бала ғой өзі. Жарайсың, балам. Ал, апай, мен жұмыс қасы отқан едім. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жарайсыз, апай, жұмысыңызды жақсы атқарыңыз. Алло, жігіттер, апайдың қызын босата беріңдер. Енді физика. Сіздермен бірге болған Қостанай қаласының Бұзық ауданы. Бұзық аудан бұл біздің топтың жай ғана атауы. Шынына келетін болсақ, біз Қостанай қаласының ең үлгілі балаларымыз. Қостанай асыл болды. Бұзық аудан командасы Қостанай қаласы нөмірі 9-ші орта мектебінің басшылығына алғыстарын айтады. Жалғастырайық. Енді Сыр еліне аттанамыз. Қызылорда облысы Арал ауданы нөмірі 262-ші орта мектеп Жас Нью. Сәлем, келбеті кемел Айбын Асқақ Астана.
Әй, бұлай тұрш. Сұлғыз, атыңыз кім болады? Айжан, жай ғана әжөк десең болады. Не қатты айтсы, әріптеріңіз шашылып қалманы. Өзіңді танымадым ғо? Шынымен де мен танымай алым ба? Я, танымай алым. Ой, Жакай, қош. Олай болса, ойынымызды бастаймыз. Нәзірге, сен қайда асық барансың? Жеңісбек, мен сені сұранайын деп едім. Қайда? Кешке той болады, соған бару керек. Той кешке емес пе? Енді Мика, сұлулық салонына бар, тұрсанбайын ба? Сен сұлулық салонына бармайсың ба? Иә. Сүгізе, сұлулық салонында ап айтса, сенің түрің бояуға келмейді дейді. Қалайсың, Сая, жақсың ба? Сабаң қалай? А, маған айтып жатсың ба? Жоқ, ауаға айтып адым. Сая, қалайсың, жақсың ба? Мынау ғой енді қыздар. Мынау не, мынау не, екеуіңдің айырмашылығы жоқ. Одан мынаған айтқанша, мынаған айтқан артық. Сая, қалайсың, жақсың ба? Сабағың қалай? Ойла, Сая, ана қара еденің астында біреу тұр. Қайсы? Айттым ғой мынадай деп, мынадай. Жеңісбек, сен Астанадасың, сондықтан сабырлы, мәдениетті және өзіңнің ақылды екеніңді көрсетуің керек. Сендер қатып білесіңдер мәне. Мен сендерге ОБТ-дан сұрақ қоям. Роза Рымбаеваның алғаш рет сахнаға киіп шыққан туфлиінің түсі. Сен. Қызыл. Жоқ, сен. Сары. Жоқ, сен. Жасыл. Жоқ, сен. А нұсқасы? Міне дұрыс. Міне осыдан үлгеріңді. Сонда А нұсқасында не деп тұр? Қызыл. Қызылды мен айттым ғой. Сен не, ОБТ-да қызыл деп бояп қоймайсың ғой, А вариантты көресің ғой. Жасню. Даяшылар да мейрамханаға барады екен. Бізде бір адам құсап, адам жұмсақ ше. Е, Даяшы. Е. Бізге мәзір. Мәзір. Бізге торт. Төрді столға торт. Торт дейді, торт. Торт, торт. Торт қайда. Жаста ата-аналар балаларын қараңғы бөлмеге жұмсағанда осындай қызықтар болады. Орыстың жеті лақ ертегісі қазақша нұсқада. Балаларым, есікті аша қойыңдар. Сен кімсің? Мен сендердің аналарыңмын. Атың кім? Атым Гүлмира. Фамилияң ше? Қойбағарыба. Арада бір сағат өтті. Нағашыңның аты кім ал? Жасыландықтарға арнап бір-бірімен тегін сөйлесетін номер таратқан болатын. Енді сол номерді салатын ұялы телефон болса дейміз да. Жасылан мен Жайдарманның берері бір. Жақсы достар Асқа Қарман, Айқын Бағыт, біріксек бос кетпейді уақыт. Жасию командасы Арал ауданы нөмірі 262 мектеп гимназиясының әкімшілігіне алғыстарын білдіреді. Қазақстан КВН одағатынан Нұр Отан партиясына алғысымыз айтамыз. Биылғы маусымда осы Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатының қолдауымен жоғары лига сайыстары өтуде.
Енді кезек Ақтөбе облысы, Хромтау қаласы, Хромтау құрамасы. Кеш жарық Астана! Әдебиетті қазбалап оқитын кешін ұлдар мен қыздары. Біз келіп қалдық. Ендеше біз бастаймыз. Get jazzy on. Talk crazy. Оқушылар өзіне ұстану сабағында тыныш отырады, ал оның себебін ешкім де білмейді. Әй, не жылайсыңды сендер, ә? Не жылайсыңды? Әй, бірмес, екмес, үшімес, түртемес. Басқа шық бір сұру сендер тіпті. Тыныш женіп қойы керек қабылды. Ал енді балалар, мерімді шеніндеріне тұра қалайы. Барлығымыз қолымыздан ұстап, бірімізге жақ. Достар, көрейік, екі пәннен емтихан алып жатқан мұғалім. Яна, сан емтиханға дайынсың ба? Дайынмын. Баста. Желсіз түнде жарғай. Мәнерлеп, мәнерлеп. Желсіз түнде жарғай. Достар, мектеп директорының кабинетінде келеңсіз жағдайлар өте көп болады. Сауатсыз бай. Ах, Боранбаев, келдің ба? Тағы не болды? Бар, күзетшіні шақыр. Әкес, шақырып атыр. Әй, не болды? Не болды тағыда? Не болды, не болды? Мына сіздің балаңыз? Әй, сіздің бес біздің бала. Үйде біздің бала, жұмыста сіздің балаңыз. Мен үйде иттің баласымын. Жаба аузыңды. Достар, тамашалы, актерлік шеберлігі мол бала сабақта. Саламатсыңдар ма оқушылар, мен сіздерден бүгін сабақ сұраймын. Сабақты кім айтады? Боранбаев, сабақ айтшы. Апай, мен қазір 5 минут қайта алайыншы. Қалай қайта ала алайын? Отыр, 2. Екі? Екі апай, түсініңізші. Мен неге келем, есташым. Әкем футбол қарап отырып. Балам, келдім ба десе? Не деймін? Келдім деш. Келдім. Анам тамақ турап жатып. Балам, жер тамақ іш десе. Не деймін? Қазір ішем де. Қазір ішем. Біз тамақ ішіп жатамыз. Әжеменен, ай балам, бүгін үш алдың десе не дейм? Үш алдың десе алыс, үш, үш. Үш. Апай, үш. Үш олсам, әжем қалтасынан орамалын алып, оны ашып, ашып, маған үш үстен көреді ғой, апай. А неге үш үстенге? А, апай, ма, әжем айтқан, неше аласын, сонша ақша берем деген. Мысалы мен, үш алсам, үш үстен көреді, бес алсам, бес үстен көреді. А бес қойсам, маған не пайда? Апай, ойланышы, сізге қалтаңызда 250 ақ теңге, таксиге ақшаңыз жетпей жатса, мен мана әжем берген ақшан 250 теңгесін сізге берем ғой, апай. Ай, Боранбаев, сен соңында мейірімдісің, отыр, бес, бес, отыр. Рахмет, рахмет, апай. Келесі болып, Насан, сабақ айтшы. Апай, мен дайын емеспін. Қалай дайын емеспін? Отыр, екі. Апай, қалай ше екі? Мен үйге барам, есікті қиыр деп ашам. Ту, Насан, қоя қойшы, сенен ондай шықпай.
елордамызға еліміздің түкпір-түкпірінен біз сияқты жайдарманшылар келді. Олардың бірақ қана арманы бар. Ол жайдарман жұлдызы болу. Сіздермен бірге болған жайдарман кітабында өзінің әдемі кейіпкерлерін ізін қалдырған кеншінің ұлдары мен қыздары. Рахмет. Қарамтау қаласы мектептен тыс білім беру орталығына алғыстарын айтады. Жалғастырайық. Ақмола облысы Астрахан ауданы нөмірі бірінші орта мектеп Айқарагөз командасы. Жайдарлы жасланды. Тамашалауға жастар сарайына жиналған көрермендер сәлем берді. Алдарыңызда Ақмола облысы Астрахан ауданы Айқарагөз қыздар командасы. Біз ауылдан келгенбіз. Кәне қыздар, ауыздарыңды ашыңдаршы. Адеш, адеш, көрдіңіздер ме? Ауылдың алты ауызы деген осы. Неге алты? Біз бесеуміз ғой. Сонда не, Есенағада ауыз жоқ па? Сонда не, сенің ойынша Есенаға ауылдан ба не? Сонда не, сен үшін Ақтөбе облысы Шалқар ауданы Шекірқыз ауылы қала ма? Жоқ, Шетірғыз ауылы мен үшін мегаполис. Айгүл, Есен ағаның әділ қазыларға еш қатысы жоқ. Қайдағы мегаполис сен басы істей ма? Істейді. Не істейді? Манты істейді. Аяжан, сенің басы істей ма? Істемейді, мұнан кістейді, мант жесін бе? Қойындар, бүгін маңызды ойын. Кімде не бар? Менде бой бар. Ал менде ой бар. Менде нан бар. Нан болса әнде болады. Қонақ келді біздің үйге түнгі 11-де. Екі түннің ортасында барын дүкенге. Тетя Валь, тетя Валь, нан бар ма? Қойш болды. Олай болса, Кивсиді университетте ойлап жүрген Айқарагөз. Сыйқыршы бір қыз майы қызметкерлеріне ұсталынып қалыпты. Сержант Қылышбаев, сіз жол ережесін бұздыңыз. Так. Сіз бүгіннен бастап майы қызметкері емес, мектептің әдебиет пәнінен беретін мұғалімісіз. Тоқта, тоқта. И жұмысы кел балалар оқылық. Қазақ қалай болса да туыс болып келеді. Мысалы, мынандай жағдайлар болады екен. Мұғалім мен оқушы бір тойда кездесіп қалыпты. Апай 90-тыға төрт қойып бересіз ба? Жоқ ал! Достар, достар, біздің Астрахан ауыл болғандықтан жаңа технологиялар төмен деңгейде дамыған. Сондықтан бізде жаңа пәндер енді. Сонымен көреміз біздің ауылдағы контакттану сабағы. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін жаңа сабақ. Менің есімім Инстаграм Гүл ВКонтакт қызы. Кәне, ID журналды ашып, кім онлайн қарайық. Шуламандар. Айтпақшы, Оразова қайда? Ол офлайн. Қалай офлайн? Мегабайты бітіп қал. Тұм болмаса, экстра баланс алып келмей ме? Жарайды. Кім сабақ айтып? Мен. Айы отыр партада. Екі қолы жапырақ. Олай мен, қате. Саған үш лайк. Әкел күнделігімді комментарий жазам. Бүгін сабаққа дайын емес. Мәх. Сосын, Оразымға айтпарындар, бүгінгі тақырыпқа репост жасасын. Біз Астрахан ауданда музыка сабағында крокодил ойын ойнаймыз. Кәне балалар, сендер көрсетіндер, ал мен қандай ән екенін табамын.
жетті. Достар, ойын сонда. Астарханға келіңдер, ауылда да қызық бар. Сіздермен бірге болған Айқара көз. Айқара көз командасы Ақмола облысы Астархан ауданы нөмір 1-ші орта мектебінің әкімшілігіне алғыстарын айтады. Жалғастырайық. Өскемен қаласы дарынды балаларға арналған Жамбыл Жабаев атындағы мектеп гимназия Тақиялы Періште. Жайдарман ойыны Астана қаласында, жастардың басын қосқан Сарыарқа даласында. Алтын уақтарын арнай жайдарманға арнаған ардақты астаналық ағайындар, Өскеменнен келдік. Жалпы құрметті көрермендер, бүгінгі ойынның тақырыбы Кел балалар оқылық. Рахмет Есен аға. Қуат, Есен аға мына жақта тұрған жоқ па? Білмеймін Ерхат, біз Өскеменде Есен ағаны тек теледидардан көріп үйреніп қалғанбыз. Рахмет Есен аға. Жалпы бүгін бізге кубок керек емес. Жүлделі орындарға ақша беріледі деп естідік. Алтын көрсе періште жолдан таяды. Алдарыңызда киноға жақын Тақиялы Періште. Біздің құрама киноға жақын болғандықтан өзімізге сай әзіл. Қазақстанда өте-өте арзан кино түсіріліпті. Экранға назар аударайық. Мұғалімдердің аттарына көп мән бермейтін бала. Психология пай. Қалай психология пай? Сен ана 900-ін тоқыдың Тайыпжан емессің бе? Иә. Айналайына оқып жүргеніңе 9 жыл болды. Атын жаттап алуға болады ғой. Ақпан Тоқпан Бекбердиева Бақытгүл Жамалдария. Айналайынан жаттап алға болады. Ал жеректі айта қой, не сұрайын емен? Валиология пайды көрген жақсы ба? Ұбырай Алтынсарин қазақ таласында алғаш мектеп ашқан. Ал пәндердің атаулары қалай шыққан ешкім білмейді. 1864 жыл Торғай облысы белгісіз бір футбол алаңындағы Ұбырай Алтынсаринның көмекшісі. Кел балалар, оқылық! Бұл пәннің атын мен дене шынықтыру деп қоямын. Қуат есеп қанша? 5-2. Математика. Тоқташ, мына доп жарылып қалған сияқты. Қарашы, кім жарды? Физика. Мына доп жарылып қапты, кеттік үйге қайтып жүрмін. Қайтайық бол. Еңбек пәні. Пәндердің мұңы туралы ән. Қыркүйекте бәрі алатын.
күшін қосты. Мұғалім директордың танысы. Ойнымыздың соңында әр бала әр адамның жүрегінде әр қалай сақталады. Өмірге келдік. Ата-анамыздың жүрегінде бауыр еті баласы ретінде сақталамыз. Мектепке бардық. Ұстазымыздың жүрегінде сүйікті шәкірт ретінде сақталамыз. Бүгін жастар сарайына келдік. Сіздердің жүректеріңізде сүйікті жайдарманшыларыңыз ретінде сақталғымыз келеді. Сіздермен болған Шығыс Қазақстан облысы, Өскемен қаласы, Жамбыл атындағы мектеп гимназия интернатының Тақиялы періште. Тақиялы періште командасы Жамбыл Жабаев атындағы мектеп гимназия интернатының әкімшілігіне алғыстарын білдіреді. Соңғы құрама. Алматы қаласы нөмірі 187 және 151 мектептер құрамасы тәтті құрама Алматы. Армысыздар, құрметтілер, алдарыңызда сүндет тойдың шоғынан қайталмай жүрген жігіттер. Біз де бір жаңа айның хит болына салсайын дедік. Сіздер жаңа ғана тыңдаған Заттыбектің жаңа айны бүлдірген. Қазақта бір жақсы сөз бар. Жас өспей ма, көкірегін теспей ма, біз қаз тесеміз. Жылама, махаббат, жылама, саған жылауға болама. Екімізді бағдыр қос барай, махаббатсы саған болама. Махаббат деген сұлттасым ғой. Өзімен бірінші сыныптан бері жақсы көреді. Ал сіздердің алдарыңызда өте сұлу, өте керемет, өте әдемі, өзін өте жоғары бағалайтын жігіт. Мені таныған шығарсыздар, мен Қара Шаңырақ фильміндегі Түмә дейтін баламын ғой. Егер мені тағы да көргілеріңіз келсе, Алматыға келіңіздер. Ал бұл жай ғана жарнама. Жайдар жасылан болып жатыр екен. Жігіттер тағырып қандай? Кел балалар, оқылық. Есенаға. Есенаға, не біздің жігіттерді оқуға тартысыз ба не? Ай, Есенаға. Ай, Есенаға. Алдарыңызда әпшіверіс деген сұранысқа әлие жігіттер. Эксклюзив. Біздің фантазиямыз жайдарманда сот болса қалай болады екен? Сот келе жатыр, орнымыздан тұрамыз. Бұлардың отырып тұратын орындықтары да жоқ. Айыпталушы Кемал Нұридин, сен сот келе жатқанда қызық емес әзіл айтқаның үшін және де жайдарманда плагет ойнағаның үшін 10 жылға жайдарманға қатысуға, жайдарман көруге құқық бостандығынан айырыласың. Обивка! Саған не болды? Тойда Назарода аударын әзілін ойын деп ұстап қалсың ғой. Балабақшада болған жағдай. Ұялтындар мен жандарымыз ұйықтай ғандар, тәтті ұйықтандар. Ұйықтандар.
қазақ тілі сабағында. Балалар, бүгін сіздермен бірге біз қазақ әліпбиіне кірмей қалған әріптер жайлы өтеміз. Мынау қандай әріп? Білмейміз. Бұл А деген әріп қандай әріп? А. Мысалы, біздің бәйтеректің ұзындығы 91 метр екен. А. Көрдіңдер ме қандай пайдалы? Ал мынау қандай әріп? Білмейміз. Бұл М деген әріп қандай әріп? Мысалы, жалғыз адамдардың жалғыз отыратын жері болады. Мысалы, кіріп бара жатып, көрдіңдер ме қандай пайдалы? Ал мынау соңғы әріп қандай әріп? Білмейміз. Осы сендер не білесіңдер, а? Бұл деген әріп қандай әріп? Мысалы, сен тұрш. Мынау сабағын жақсы оқи ма? Көрдіңдер ме қандай пайдалы? Бүгінгі сабақтарыңа бәріңе 2, бәріңе 4, бәріңе 5. Аха! Дене шынықтыру мұғалімі ұйықтап қалып, директор оған хабарласуда. Алло. Қайда жүрсің, сағат 9 болды ғой. Маған бір сұрақ, дене шынықтыру ғой. Мектепте болған жағдай. Неспай Дастан, тақтаға қазақ тілі дәптерімен шық. Майыңыз апай. Мен саған орыс тілі дәптерінде әкел деген жоқ, мен саған қазақ тілі дәптерінде әкел дедім. Апай, келесі бетті ашыңызшы. Сонда сен бір дәптерге екі пән арнадың ба? Бар күнделігіңді әкел, тез. Апай, күнделік үшінші бетте. Не мынау, айтшы, не мынау? Ертең мектепке ата-анаңмен келетін бол. Папа, ұрыспашы. Папалама маған, папа деме мені, папа деме. Папа, ұрыспашы. Папа деме мені. Папа, ұрыспашы. Папа деме мені. Мені әкеде, әкеде. Бірлігі маңызды емес. Бізге үшінші А сыныбы мен үшінші Б сыныбының одағы маңызды. Бізге жанармайдың қымбаттаған маңызды емес. Бізге сынып қорының қымбаттаған маңызды. Сіздермен бірге болған тәтті құрамасы. Командасы Алматы қаласы нөмірі 187 және 151 мектептер әкімшілігіне және ата-аналар комитетіне алғыстарын айтады. Қымбат достар, осымен сайысымыз аяғына жақындады. Бүгінгі сайысқа түскен командалар да сіздердің қошеметтеріңізбен ортаға шақырамын. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің қолдауымен Қазақстан жастарының конгресі және Қазақстан КВН одағының ұйымдастыруымен өткен республикалық жайдарлы жас ұлан сайысында өнегелі өнер көрсеткен үшін Жас Нью Қызылорда облысы Арал қаласы марапатталады.
Дәл осындай диплом, тәтті құрама Алматы қаласы. Тақиялы Періште, Шығыс Қазақстан облысы, Өскемен қаласы. Ақтөбе облысы, Хромтау қаласы, Хромтау құрамасы. Қостанай қаласы, Бұзық аудан. Астана қаласы, ғафу шәкірттері. Нөмірі 2-ші орта мектебінің құрамасы, солтүстік Қазақстан облысы, Петропавл қаласы. Сегіз сері бір пері, Жамбыл облысы. Атырау қаласы, тема командасы. Алматы облысы, Алакөл ауданы, Кемпір шалдың балалары. Оңтүстік Қазақстан облысы, Арыс қаласы, өзіміз ғой, өзіміз. Батыс Қазақстан облысы, Орал қаласы, Мәншүк сарбаздары. Және Ақмола облысы, Астрахан ауданы, Айқаракөз командасы марапаттады. Қазақстан КВН одағатынан Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі жастар ісі департаментіне, Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы жастар саясат жөніндегі кеңеске алғысымызды айтамыз. Тағы бір алғысымыз Нұр Отан партиясына, Нұр Отан партиясы республикалық жоғары лига ойындарының бас демеушісі. Бүгінгі сайыс туралы. Әділет Дүлетаев. Бүгін өте керемет ойын болды. Шыны керек жайдарманға келіп, осылай әрбір командаға күлмегел біраз болыпты. Бірінен кейін бірі күлдіртіп, кәдімгідей қыздар жігіттер жарайсыңдар. Мен ойлаймын, осындай біздің бүлдіршіндеріміз осылай сахнада кереметтей өнер көрсеткен кезде Есен аға біздің жайдарманымыздың ғұмыры мәңгілік. Келісесіздер ғой. Жалпы барлықтарыңызға рахмет, жайдарман жасасын, тек каналға. Алмас Аршабаев. Шынымды айтсам, осындай кішкентай жасөспірімдердің сайысында бірінші реттім. Құрамалардың бәрінің дайындығы көрініп тұр. Атап өтсем, Қызылорда жасыню өте ұйымшылдығын көрсетіп, бір адамдай ойындарын ойнады. Және Тақиялы Періште негізі толығымен тақырыпқа сай ойнап, бүгін негізі ойын аты келіп алға оқып болғасын. Осы оқу туралы, мектеп туралы тақырымызды ашып кеттік сынай. Және де қалғанда бүткіл топтардың бәрі жақсы болды. Бәріңізге рахмет. Рахмет. Елжан Рүстем. Әшейінде ауыз жаппас осындай да сөз таппас дегендей тура сол жағдайда болып тұрмын. Не айтарымды да білмей тұрмын. Бір жағынан рахаттанып тұрып қарайсың, бір жағынан тамсанып тұрып қарайсың, бір жағынан қазақылыққа салып түкіріп отырамыз, көз тимесін деп. Негізі мектеп оқушысына ең қиыны тақтаға шығып сабақ айту. Кейбір оқушылар болады, тақтаға шыққан кезде дайындалып білген сабағын ұмытып, шатасып тақтаның алдында білгенінен ұмытылып қалып жатады. Ал енді мына жерде ол тақтадан гөрі сахнаға шығып жатсыздар, кейбір қателіктеріңіз болып жатыр. Оны енді залдағы көрермендері, теледидар алдында отырған көрерменде дұрыс түсінер деген ойдамыз. Ең бастысы сабақтарыңызды жақсы оқыңыздар, сабақтарыңызды жақсы оқысаңыздар, алатын бағаларыңыз да 5 болады, сабақта да алатын бағаларыңыз 5, жайдарман ойнасаңыздар да алатын бағаларыңыз 5, жалпы өмірде де бағаларыңыз 5 болады. Және қазылар алқасының төрағасы Еркін Үйсінбаев.
Саламатсыздар ма, көпшілік? Мына бүлдіршіндерге мына биік сахнада көріне беріңіздер. Бүгін енді Есен аға көрдік, жаңа буын дайын екен. Биік шыңдарда көре берейік. Осындай жақсы-жақсы әзілдерді айта беріңіздер. Алға жастар. Рахмет. Қымбат достар, енді марапаттау кезеңіне келіп жеттік. Бүгінгі сайыста 3-ші орын, 2-ші орын жүлделі және бас жүлде 1-ші орын. Сонымен қатар 4 бірдей номинациямыз бар. Республикалық жайдарлы жас ұлан сайысында өнегелі өнер көрсетіп, көрермен көзайымы номинациясына ие болған Жасню Арал Қызылорда облысы. Әні мен сәні жарасқан номинациясы Айқаракөз Ақмола облысы. Және тағы бір номинациямыз сәлемі түзу номинациясы Кемпір шалдың балалары Алматы облысы. Ерекше номинация үздік ойыншы, және бұл үздік ойыншыға Қазақстан КВН одағатынан бейне камера. Хромтау құрамасы Әлшер Боранбаев. Үшінші орын және музыкалық орталық. Нөмірі 2-ші орта мектеп құрамасы Петропавл қаласы. Екінші орын бейне камера. Тәтті құрама Алматы қаласы. Бірінші орын жайдарлы жас ұлан сайысының бас жүлдесі және теледидар Тақиял Періште Өскемен. Қымбат достар, баршаңызға рахмет. Жайдарлы жас ұланның жайдары сайыстарында жолыққанша аман сау болыңыздар. Сау дәуренім самға